Ақмола облысының Бестөбе ауылындағы кен өңдеу фабрикасы жобалық қуаттылығына шықты. Енді мұнда жыл сайын 2,5 миллион тоннадан астам кен қалдықтары өңделіп, одан 1,5 тонна дөре құймасы алынады. Нысан өткен жылдың 1990 айында іске қосылған болатын. Жобаның ерекшелігі фабрика Қазақ алтын кәсіпорнына тиесілі бұрынғы кен қалдықтарын қайтадан терең өңдейді. Бұрын бұған техникалардың мүмкіндігі жетпеген еді. Қазір фабрикада 200-ден астам адам еңбек етеді. Олардың көпшілігі осында қайта даярлау курсынан өткен жергілікті тұрғындар. Айта кетейік, дәл осындай фабрикалар Ақмола облысының Жолымбет ауылы мен Ақсу кентінде де бар. Планы на будущее – это наращивать производственные мощности. Болашақта өндіріс көлемінде бұдан әрі арттыра береміз. Қазірдің өзінде біз 136 келі алтын өндірдік. Жұмысшылардың да қатары көбейеді. Жақында тағы 20 шақты адамды жұмысқа аламыз.